Гая ғарыштық телескобы жұлдыздар, галактикалар және квазарлардан басқа біздің күн жүйесіндегі нысандарды бақылап, олардың орналасуы мен жарықтығын әлсін-әлсін өлшейді. Гаяның үшінші деректер шығарылымындағы күн жүйесі нысандарының ең үлкен тобы Гая орбиталарын анықтаған 154741 астероид. Күнді айналатын орбитасына қарай астероидтарды бірнеше топқа жіктеуге болады. Астероидтардың көбі Марс пен Юпитер орбиталары арасындағы негізгі белдеуде орналасқан. 10 мың жылда Юпитердің қуатты гравитациясы астероид траекториясын қисайтатыны сонша, олардың кейбірі Марс орбитасын кесіп өтуі мүмкін. Юпитер қашықтығында орналасқан тағы бір топты байқадыңыз ба? Бұлар троялықтар деп аталады. Троялықтар алып планетадан 60 градус ілгері және кейін екі шоғырға жиналады. Бірақ оған ешқашан жақындамайды. Нептун орбитасынан әрі шықсақ, Нептун сыртын нысандарын табамыз. Гая осы қауымның ең көрнекті 24 өкілін бақылады. Енді назарымызды қайтадан күн жүйесінің ішкі облысына аударайық. Ішкі күн жүйесіне оралғанда жерге жақындап кейде тіпті оның орбитасын қиятын денелерді байқаймыз. Олар Юпитер және басқа планеталар гравитациясы әсерінен негізгі белдеуден ішкі күн жүйесіне өткен. Ішкі планеталардың ықпалынан 20-ға астероидтардың орбиталары жер орбитасына қатысты өте көлбеу. Олар сондай күнге тым жақындап қатты қызуы мүмкін. Белгілі 20-ға нысандардың ешқайсы таяу 10 жылдықтарда жерге қатер төндірмейді, бірақ олардың орбиталарын дәл анықтау өте маңызды. Енді жерге жақындап 446 20-ға астероидтан тұратын мына топты бақылайық. Ақыры негізгі белдеуге өтіп, ондағы 153 220 астероидтің көбін көреміз.